Шымкенттегі қоғамдық штаб мүшелері жедел жәрдем қызметінің мамандарын референдумға дауыс беруге шақырды. Бұл жолғы қадам 33-ші бабына, яғни 3-тен 1 бөлігіне өзгеріс енгізілмек. Кездесу барысында штаб төрағасы Еркін Сатқанбаев маңызды науқан бірнеше саладағы кемшіліктерді жоюға бағытталғанын түсіндіріп өтті. Шымкент қаласының қоғамдық штаб мүшелері әлеуметтік нысандарды аралап, республикалық референдум маңызын түсіндіріп жатыр. Осы күнге дейін 100-ге тарта кездесу өткізген штаб төрағасы Еркін Сатқанбаев бүгін шаһардағы жедел жәрдем қызметінің станциясына болды. Аталған орталық миллион тұрғыны бар мегақаланың барлық қоңырауларын қабылдайды. Мұнда 1900 қызметкер жұмыс істейді. Олар күніне 2000-нан аса қоңырау қабылдайды. Мамандармен кездесу ашық пікір алмасу форматында өрбіді. Мекеме қызметкерлері елдің саяси өміріндегі өзгерістерден хабардар екенін және президент бастамаларынан оң өзгеріс үлкен үміт күтіп отырғанын жеткізді. Бүгін мынау қалада құрылған әдейілге құрылған қоғамдық штаб мүшелері келіп, бүгін біздің ұжыммен кездесу өткізіп жатыр. Әрине, кездесу өте түсіндіріліп, жақсы қабылданып жатыр. Біз Құдай қаласа 5-ші маусым күні барлығымыз ұжыммен бір кісідей референдумға барып дауыс беруге дайынбыз бүгін. Бүгін бізге келіп, штаб мүшелері қандай өзгерістер болады біздің конституцияда? Конституция дегеніміз не? Референдум дегеніміз не? Бұл өзгерістерден біздің халық не алады? Біздің Қазақстанның болашағына қандай өзінің әсері бар деген тақырыпта барлық түсіндіру жұмыстары өтті. Үлкен рахмет. Республикалық референдум заңды болу үшін сайлаушылардың 50% қатысуы керек, және қатысқандардың 50% жақтап дауыс беруі керек. Бұл референдумның саяси, тарихи маңызынан бөлек, әлеуметтік-экономикалық маңызы терең. Бұл тұрғыда штаб төрағасы жаңа мемлекеттік басқару моделіне, жаңа саяси жүйеге қадам басқалу отырғанын атап өтті. Халыққа бірінші боп көп баратын осындағы фельдшерлер, дәрігерлер. Ең алдымен өлім мен өмірдің ортасындағы арашасын жәрдем беріп соған, бірінші көмек көрсететін, сондықтан әрбір үйге кіріп сол үйдің тұрмысын, жағдайын білетін адамдар осы кісілер. Бірінші барып амандасқаннан, ауруды көргеннен, сол үйдің тұрмысын, сол үйдің жағдайын, ол үйдің жалпы табиғатын, тағдырын көретін адамдар осы кісілер. Мен бұл кісілерге айтып отырмын. Кешегі қаңтар айындағы дүрбелең, үлкен тәуелсіздікке төнген қауіп, халықтың қатері, сол кезде де қорықпай, өртеніп жатқан пажардан да қорықпай, атып жатқан мылтықтан да қорықпай, кеше коронавирустан қорықпай, халыққа барып жәрдем берген осы кісілер. Сондықтан тәуелсіздіктің маңызы, мынау ертең референдум болып жаңа қоғамның маңызы, бұл кісілермен айту бір ең үлкен жауапты жұмыс деп есептеймін. Сондықтан бұл кісілер патриоттар, бұл өзін сол халық үшін қызмет жасап жүрген, сол өзінің таңертең уақытпен санаспай, денсаулығымен санаспай жүрген азаматтар, осындағы қыздар, жігіттер, біздің қарындастарымыз, інілеріміз сондай патриот жандар. Сондықтан бұл жерде жаңағы бір сағат бойына барлығы әбден айтылды. Бұл кісілер жауапты жұмысты түсінетін адамдар. Ертең референдумға барамыз, біз осы жаңа қоғамның болуын ұсынылып отқан жаңағы 33 заң түзетулері мен толықтыруларды толық қолдаймыз. Жаңа Қазақстанға жұмыс жасаймыз деп барлығы бірден қолдап отыр. Салтанат Рүстембек, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.